Хабарымыз жалғастырамыз. Облысымызда тарифті инвестицияға айырбастау жобасы іске асып жатыр. Курчатов қаласында жылу, су мен қамту қызметтеріне қатысты инвестициялық бағдарлама орындалуда. Ол қандай бағыттарды қамтығаны туралы тұрғындарға есеп беріліп, түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Толығырақ сюжетте. Курчатов қаласында тарифтік сметаның өзгеруіне байланысты тұрғындар ақпараттандырылуда. Бүгінде Курчатов тұрғындарына 20 қазанды қызмет көрсетіп отыр. Қолданыстағы тариф тиімсіз болғандықтан 1 мамырдан уақытша өтемдік тариф енгізілді. Кәсіпорын жылу желілерін жөндеуге ғана емес, салықтар бойынша қарыздарды өтеуге де қаржылық қиындыққа тап болған еді. Сондықтан көмір алуға қаражат бюджеттен бөлініп келген. 2023 жылғы жылу маусымына жалпы сомасы 86 миллионнан астам теңгеге 15 мың тоннадан артық көмір алынып, 80 миллион теңгеге облыстық бюджет қаражатынан 6,5 миллион теңге мекеме тарапынан бөлінген. Биыл қаланың жылуға дайындық барысында облыстық бюджеттен 96 миллион ақша бөлінді. Сол 96 миллионға 4 участок жылу құбырлары ауыстырып жатыр. Қала бойынша жалпы 4 қазандық бар. Общий қуаттылығы 34-4. Қосылғаны 23-1 болады. 30-1 километр жылу құбырлары бар. Қысқа маусымға дайындық барысы бойынша қала көшелеріндегі құбырларды жаңарту жұмыстары қарқынды жүруде. Оған дәлел қаладағы Абай Құнанбаев көшесінің бойындағы 600 метрлік 273 жылу құбыры қойылып жатқандығын көзімізбен көріп қайттық. Мұндағы жұмыстың 80% орындалған. Жоспарға сәйкес жаңарту жұмыстары тамыздың 31 күні аяқталмақ. Курчатов қаласындағы Курчатов су арнасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорында болып жатқан, ондағы құбырлардың жағдайы мен тұрғындар тұтынып отырған судың сапасы тексерілді. Айта кетерлігі, бұл мекемеге 2022 жылдың бюджетінен 27 миллион 900 мың теңге қаражат бөлініп, 350 метр құбыр жаңартылған. Бүгінгі таңда бізде проект жасалып жатыр. Мысалы, жаңағы қаланың шетінде канализационный очистный сооружение деген бар. Сол бойынша бізде қазір жаңа меморандум қол қойылған, ендігі жылға осы жылы бітіреді. 2350 метр 110-дық трубаны ауыстыру керекпіз. Бүгінгі таңда 500-600 метрдей уже ауыстырылып, іске қосылды. Қаланың қысқы маусымға дайындық жұмыстары, тарифтің инвестицияға ауысуы, су сапасының қалыпқа сай болуын табиғи монополияларды реттеу агенттігі мамандарының бақылауында. Енді бүгінгі келген мақсатымыз Курчатов қаласына тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасының аясында жерде екі табиғи монополиялар субъектілері бар. Берілген инвестицияға байланысты атқарылған жұмыстарымен таныстық, су тазарту жұмыстарымен таныстық, бәрін көрдік. Кәріздерді де қалай іске асыратындығы, оның тазару қалай жолдарын бәрін танысып өттік. Жылу қызметі бойынша ол алдыңғы қысқа дайындық жұмыстарымен де таныстық. Котельнийларын барып көрдік, оның биылғы қысқа уақытқа олар 80-100% аясында дайын. Қала бойынша жасалып жатқан жұмыстар көрсетілді, жоспарлар да айтылды. Курчатов су арнасы мекемесі алдағы уақытта бекітілген 5 жылдық жоспарға сәйкес жұмыстарын жалғастыра беретін болса, Курчатов жылу мекемесі тарифқа байланысты табиғи монополияларды реттеу департаментіне ұсыныс жіберген. Ұсыныс қаралып, алдағы уақытта тариф өзгеретін жағдайда тұрғындар мен қоғамды қабылдау өткізіп, бір шешім шығарамыз, деді табиғи монополияларды реттеу агенттігінің Абай облысы бойынша басшысы Мейір Серікұлы. Мақпал Маратқызы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.